Селам алейкум, урметлі серджілер, бу UATV студияда Украина хабарлары. Роман Сущенко озыны яхшы ис эте булуну шаретлеріне шикаят этмей. Русияда канунсыз суретте тутулған Украин журналисты Роман Сущенко қадыны ве қызынен күрішті. Күрішов бүгін Лефортово сезосында кечті. Бұны UATV телеканалына адвокат Марк Фейгин білдірді. Оның дегені кебі Күрішов бір саат девам етті. Бұ адлиежінің сөзлеріне бинайен ішнің аслы бақылмасындан әвел сон кезерет ола біле. Фейгин дейке Русия махкемесі Украинлыны 20 елік апиш жазасына макюмете біле. В течение часа они виделись. Күрішев бір саат девам етті, жам артындан. Телефон вастасынен лаф еттілер. Ве оңа көре турмуш мевзуларының музакере еттілер. Хаберлер ақында сөбетлештілер. Бұ енді үшінші Күрішевдір. Вақты не үшіндір еп қысқартыла, марттан башлап, қадынларының өз башына келгенлерінен берлі. Амма бұ ресмиетчілікке бағлы ола біле. Анда туфғанлардан невбетлер тізіле. Роман өзіні яқшы исеті, әрше яқшы, бір шейге шикайет етмей. Киев мектебінде оқыған 10 яшындаки оғлы ақында хабер алмаға мемнун еді. Русия куветчелері Роман Сущенканы Москвада былтыр сентябрінің 30-ында тұтып алды. Журналистің сынырлав тедбірі дефаларже ұзатырылған еді. Ноябрінің 10-ында Москва махкемесі имайесінің истинафыны рет етті ве оны ноябрінің 30-ына қадар аписте қалдырды. Сущенканы ФСБ жасуслықта қабатлай Украина мудафа назерлігі бұ қабатлавның сачма олғаныны қайдеті. Киевде Украина хавсызлық қызметінің хадимлері қачақ аскерні яқалады. 2015 сенесі Украина силялы куветлерінің дивизион команданы Донецк вилаятындaki арби қысымны терк етіп, Қырымға кетті. Анда мувақат сығынақны алажақ еді. Мақсус қызметлерінің малюматына көре Русияның ФСБ хадимлері еле көрішкенде дезертир оларақ ато күчлері аққында малюматны білдіреді. Ноябрь айында гезлі суретте Киевге келіп шықты. Шақси меселелеріні ал етмек үшін ве Қырымға қайтмаздан евел яқаланылды. Донецк гарнизонның арби прокуратурасы шу күнлері сынырлама тедбірі оларақ апиш жазасыны белгілемелі. Донбасста Русияның әрекетлері гуманитар ве экологик мұнасибетке ел ачты. Бұны Канаданың Галифакс шайырында кечірілген хавсызлық бойынша халқара форумның вақтында Украина тыш ишлер назері Павел Климкин білдірді. Оның сөзлеріне көре, өзлеріні Донбасс мұстақылығы оғырында көрешкенлер деп адландырған шахыслар ақиқатен Русияның жинаетчілері ола. Павел Климкин бұның халқара жемиятны Русия Федерациясына басқаны арттырмаға мечбур етежегінден емин. Донбасс Путинны мерақландырмай. Эсас ғайысы Украинаны зайыфлаштырмақ, оны федералиштірмек бөлмектен ибареттір. Киевнің қарарларыны идаре етмеге істейлер. Не тыш сиясеті, не иқтисадият, хавсызлық, еш бір шей асылында. Бұны істейлер. Мемлекетні тамамынен идаре етмеге істейлер. Донбасста Бірлешкен Миллетлер Тешкілаты барыштырыжыларының олмасы да пек яқшы. Амма Русияның істегені кебі дегіл. Авропа Берлиги, Авропа киберхавсызлықның арттырылмасы үшін зарури қарарларына алды. Бұның ақында Авропа Бірлігі Шурасының сайтында язала. Регионда киберхавсызлық бойынша бірден бір қач меркез тешкіл етіле біле. Әмді бұ кебі телекілерге қаршы күреш бойынша мақсус агентлік. Авропа Бірлігінде бұ кебе әрекетлер екене сайысал чарышының тешкіл етілмесіне таба эсас қарар оларақ қайдетіле. Бірлікнің эсаплавына көре әр ел кибер уҗымлар дөнья иктисадиятына 400 миллиард евро мегдарында тура. Авропа Бірлігінің етекчелері кибер аландаки стабильликны арттырмақ үшін халқара акис амеляны талап ете. Канада ве НАТОның дигер мемлекетлері Русия тарафындан киберсилянын қоланылмасына қаршы чықмалы. Бұны Галифакста кечірілген хавсызлық бойынша халқара форумның чарчевесінде Альянс баш кетібі Йенс Столтенберг білдірді. Бұның еле НАТОның эссас приоритетлері арасында ақ құровыны ве янлыш малюматның тарқатылмасына қаршылықны қайт етті. Ознев бетінде Эстония мудафа назері Юрий Луик дегені кебі кибер тәлуке меселесінде әранги мемлекет Русия Федерациясының құмшысы ола. Чүнки киберпланның аланның сынырлары йоқтыр.
НАТО стигбаратында Каталония мәселелеріне Русия Федерациясының жиди қарышмасы аққында білдірелер. Бұны әл пағайызне шыре яза башта янлыш малюмат Русия хабер сайтларында дерч етіледі. Сонра есе оларны ичтимаи ағларда ботлар тарқатайды. Сентябрьден башлап Каталония референдумы аққында ялан малюмат язылмақта. НАТО мерkezінің талилжилері дейке боле малюматның 80% ботларның 20% ise керчек kullanıcılarının сейфелерінден тарқатылайды. Әсасен Facebook ағы kullanıldı. Альянста дейілер ки, Русия тәшвиқатының мақсады Кремль акимиятыны қануинлештіріп, Русия сәкенлеріне әрбір мемлекетінің өз проблемлері бар олғаныны көстермектен ибареттір. Ғарпта ise истисна дегіл санки. Полонияның Жеч Посполита газетасы Русия хакерлерінің Варшаваға еткен үжімлеріні сыжақ женкінің башланмасы олара қадлады. Сонки ярым ел içinde 2,5 миллион үжім қайдетілді. Әркүн 14 бенден зияды. Нешірінің қайдеткені кебі ғарп Русия киберселясының тәлікесіні тек шымды анламаға башлады. Русияның кибер аланындаки стратегиясы ise 2 деректе тұра. Кремль ичтимаи ағларда фейклеріні тарқатты. Русия хакерлері ise өзнев бетінде стратегик малюматны қыдыраве атта мемлекетлерді хавсызлық севесіні муасара етмеге тырыша. Жеч Посполитада язылғаны кебі Москва хабер технологияларыны демократик мемлекетлерінің етіп оламағаны кебі құлана біле. Украиналы Евгений Глыва амандаки ультрамарафонын екенжі басамағындан сон он чападжы сырасына кірем. Башлангыч басамақта Евгений финишке бірінші олып келді ве сыжақ сахранын 25 километрны 2 саттен аз вақытта чапып кечкен еді. Иштиракчиден бірі, әні иштиракчилерінден бірі олды екінші басамақны 13-ші ерде бітірді. Сумышерінден 34 яшында спортчы үшін бұ әнді 5-ші омандырсырт марафондар. Мында 2 кере кумуш ғалебі ве бір кере тунч ғалебі болған еді. Ярыш 6 күн девам етежек бұ мұддет ішінде ультрамарафонларлар 165 километрны ашадяк. Құрметлі сәрджелер, бұл сонки хаберіміз еді. Дады чо хаберлерні сізлер Укринформ сайтында оқи білесіңіз. UATV елі олыңыз. Сығлығынен қалыңыз. Көрішкенде.